Ассалаумағалейкум. Эфирі Дидар ақпараттық бағдарламасы, студияда жарасқан құрметлі. Бүгін көретіндеріңіз. Қалалық мәслихаттың кезекті 54-ші сессиясы сәлден соң. Музей мамандардың айтуынша қазақ қуыршағы әлі толық зерттелмеген. Жезқазған тарихи археологиялық музейінде ұлтымыздың этнографиясын таныту мақсатында көрме ұйымдастырылды. Әкімдікте Жезқазған қалалық мәслихатының кезекті 54-ші сессиясы өтті. Сессияны оның төрайымы Светлана Шумкина ашып жүргізіп отырды. Ең алдымен күн тәртібі және хатшылық құрамы бекітілді. Күн тәртібіндегі бірінші мәселе 2020-2022 жылдарға арналған Жезқазған қаласының бюджеті туралы шешіміне өзгерістер мен толықтырулар енгізу туралы. Бұл жөнінде экономика және қаржы бөлімінің басшысы Виктория Ставицкая баяндама жасады. Сонымен қатар 2016-2020 жылдарға арналған Жезқазған қаласының даму бағдарламасын бекіту туралы шешімге өзгерістер мен толықтырулар енгізіліп бекітілді. Күн тәртібіндегі үшінші мәселе Қазақстан Республикасының жергілікті мемлекеттік басқару және өзін-өзі басқару туралы 2001 жылғы 23 қаңтардағы заңының 6 және 30 бабына сәйкес қалалық мәслихаттың шешімімен әкімдіктің дербес құрамына өзгерістер енгізілді. Яғни Жезқазған қаласы әкім аппаратының басшысы лауазымында қызмет атқарған Ержан Есетов Жезқазған қаласының тұрғын үй коммуналдық шаруашылығы, жолаушылар көлігі және автомобиль жолдары бөлімі мемлекеттік мекемесінің басшысы лауазымына тағайындалуына байланысты қалалық әкімдік комиссиясының құрамына қайта енгізілді. Және Жезқазған қаласы әкім аппаратының басшысы болып Мержан Ахметовтың тағайындалуына байланысты қалалық әкімдік комиссиясының құрамына қайта енгізілді. Сондай-ақ Жезқазған қаласы әкімінің орынбасары лауазымында қызмет атқарған Аманғали Мұхамбедин және мәдениет және тілдерді дамыту бөлімінің басшысы лауазымында қызмет атқарған Салтанат Нұрлыбаеваны қызметтерінен босатылуына байланысты қалалық әкімдіктің комиссия құрамынан шығарылды. Одан әрі Жезқазған қаласы білім беру бөлімінің 2019-2020 жылдары атқарылған жұмыстары туралы есебі тыңдалды. Білім саласындағы олқылықтар не себепті орын алғаны жөнінде Жезқазған қалалық білім бөлімінің сектор меңгерушісі Гаухар Жақыпбекова баяндады. Айта кету керек, 2021 жылдан бастап білім бөлімдері енді облыстық деңгейге өтетін болады. Күн тәртібіндегі 7-ші мәселе бойынша қала әкімінің орынбасары Зина Ақылбекова Асқар Еремекбайға, Ғазиз Шештінаевқа және Болатбек Есмұхановқа Жезқазған қаласының құрметті азаматы атағын беру туралы ұсыныс енгізді. Сонымен қатар мәслихат сессиясында кәмелетке толмағандар ісі және олардың құқығын қорғау комиссиясының құрамы 2021 жылға арналған қалалық мәслихаттың жұмыс жоспары бекітілді. Және де 6-шы шақырылған қалалық мәслихаттың 55-ші сессиясының төрағасы болып Сергей Сурдин бекітілді. Сондай-ақ мәслихаттың келесі сессиясына редакциялық комиссиясы бекітілді. Күн тәртібіндегі барлық мәселелерге қатысты тиісті шешімдер қабылданды. Жиын соңында қала әкімі Қайрат Әбсаттаров депутаттардың сұрақтарына жауап берді. Гүлім Маратқызы, Таң Атысқақ, Дидар телеарнасы. Тарих, тұлға, елбасы. Осынау үш сөз тұңғыш президент күнінің тақырыбын тура ашып тұрғандай. Елбасы тәуелсіз Қазақстан тарихындағы дара тұлға. Сондықтан да бірінші желтоқсанға белгіленген мерекенің маңызы зор. Егемен еліміздің бүгінгі биігі сан түрлі белестерден тұрады. Тәуелсіз мемлекетіміздің тұңғыш президентінің сайлануы сол оқиғалардың алғашқыларының қатарында. Бұл мерекенің тойлануының өзіндік тағылымы бар. Осы мейрам арқылы жас ұрпақ тәуелсіз Қазақстанның тарихын танып, оның ел болып қалыптасуы жолындағы елеулі еңбектермен танысады. Себебі кешегісіз бүгін жоқ, бүгінгісіз ертең жоқ. Қазақстан Республикасының тұңғыш президенті елбасымызды 100 жылда бір туатын тұлға деп айтсақ, ол қателеспейміз. Өйткені өздеріңізге белгілі, мынау ұлан байтақ даланы найзаның ұшымен, тілдің күшімен басқарған кезіндегі біздің қазақ даласының бабаларымыздан қалған ұлы мұра, жерімізді, елімізді сол аманат қылып алып қалып, сол жердің шекарасын бекітіп, елдің тәуелсіздігінің жаңа туын тұғырына қондырған адамдардың бірі. Соған үлкен еңбек сіңірген адамның бірі. Қытайлықтарда бір жақсы сөз бар екен, дәуір алмасқанда өмір сүрме деп. Шындығында да мен өзім жаңа сол кеңес үкіметінің кезінде туып, осы тәуелсіз Қазақстанда еңбек етіп жатқан ұрпақтың бірімін. Сондықтан маған көп дүниелерді, мысалы сол өткен ғасыр мен осы аралықтағы, осы замандағы дүниелерді салыстыруға тура келеді. Сол салыстырулардың арасында біз елбасының ерен еңбегін көреміз. Өйткені біздің ата-бабаларымыз көрмеген, солардың аңсап кеткен бірінші сол тәуелсіздігін біздің халыққа соны мұра қылып, міне өзіміздің еншімізге алып беріп отыр. Светлана Серікбайқызы
елбасымен кездесу бақытына ие болған біздің қаладағы санаулы жандардың бірі. Кездесіп қана қоймай, ұлт көшбасшысының алдында қазақтың қасиетті домбырасымен арнау айтып, өрелі өнерімен ерекшеленген ел еркесі. Бұл тұңғыш президентіміздің Жезқазған өңіріне 1992 жылы болған сапары еді. Арқа сүйер Ұлытау қасыңыздан табылар деп қарсы алған Қаршадай қыздың қара өлеңі сол уақытта республикалық басылым беттерінде бірден жарқ ете қалды. Арнау айтып, сол кісінің алдынан шығасың дегенде қатты қобалжыдым. Шындығы керек, өйткені ол кісі керемет жаңағы әлемнің кереметтерін таңғалдырып, аузын аштырып сөз сөйлеп, үлкен жаңағы конгресстерде, симпозиумда сөйлеп жүрген адамға мен не айта қоям деген сияқты бір ішімде толғаныстың болғаны да рас. Ол кісінің бір жаңағы сол аурасының кереметтігі, жанарының бір жарқ етіп, жаңағы қадап, жанарын қадап, бір адамды бақылап қарап тұратындығы, сол әлем мойындаған адамның алдында сол бір 3 минуттық арнауда мен бір жаңағы өзімді керемет бақытты адамдардың бір қатарынан сезіндім. Арнау айтып біткеннен кейін ол кісімен бірге келген, еріп келген бір кісі менің құлағыма сыбырлады. Сіз бақыттысыз, елбасының алдына жаңағы арнау айтып шыққан бірінші қызсыз, тарихта қаласыз деп. Ел егемендігін алғалы тәуелсіз Қазақстан әлемдік деңгейдегі іс-шаралардың айнымас алаңына айналды. Халықаралық деңгейдегі саясаткерлер Нұрсұлтан Әбішұлының көшбасшылық қабілетіне бас бармақпен баға берді. Егемендігіміздің ордалы 30 жылдығы қарсаңында дамыған 30 елдің қатарына енуді мақсат етудеміз. Тәуелсіздігіміз тұғырлы, тұлғаларымыз ғұмырлы болғай. Мұқағали Сейітқазы, Таң атысқақ, Дидар телеарнасы. Жезқазған тарихи-археологиялық музейінде ұлтымыздың этнографиясын таныту, насихаттау мақсатында 19 ғасырдың аяғы мен 20 ғасырдың басындағы қыз балалардың негізгі ойыншығы қазақ қуыршағы жасалу техникасы атты көрме өтті. Көрмеге технология пәнінің ұстаздары, қуыршақ театрының өкілдері және қаламыздағы өркен мамандандырылған мектебі мен нөмірі 8-ші гимназия оқушылары қатысты. Музей мамандарының айтуынша, қазақ қуыршағы әлі толық зерттелмеген тың тақырыптардың бірі. Көрме барысында біздің елде жасалған қуыршақтар туралы тарихи, этнографиялық деректер келтірілді. Әрі қарай іс-шара шеберлік сабағымен жалғасын тапты. Қыз балалар қолөнер шеберінің жұмыс процесімен танысып, өз қолдарымен қуыршақ жасады. Бүгінгі шеберлік сабағына келгендеріңізге көп рахмет, қонақтарға, жас достарыма көп рахмет айтам. Сол 4 қуыршақты сіздердің назарларыңызға ұсынып отырмын. Оның қалай жасалу жолдары, зерттеп, ол қуыршақтардың қалай жасалатын. Бұл қуыршақтардың техникасы шиден жасалады. Ши қуыршақтардың қазақтар өзі қуыршақтың бетін нетпе салмаған, көзін, аузын, өйткені оны жаман тіл көзден сақтасын деп, шайтан болып үймелемесін деп солай өздері тұжырымдаған. Бүгінде бәріміз білетін Барби қуыршағына дейін мұндай ойыншықты біздің аналарымыз да жасаған екен. Ұлттық тәрбиемізге сай тиісінше қыз қуыршақ, келін қуыршақ, бәйбіше қуыршақ деген атаулары болыпты. Көрмеге келген оқушылар қолөнер шеберлігі бойынша көп дүниені көзбен көріп, көңілге түйді. Қазақта шыдамы жеткен шебер болады деген. Сабира Абдықақызы бізге қолөнерді үйретіп, ескі заттарды жаңғыртып, және де қолөнермен айналысу өте қатты ұнайды. Бүгінгі шарада көптеген заттарды үйреніп, біліп, ұғып жатырмыз. Іс-шара қорытындысында музей басшысы Раушан Оңғонысқызы шығармашылық қабілеттерін шыңдап, белсенділік танытқан оқушыларға музей ұжым атынан алғыс хат табыстады. Шеберлік сабақтары әрі қарайда өз жалғасын табатын болады. Мұқағали Сейітқазы, Нұрлан Исмайылов, Дидар телеарнасы. Тыныс алу жаттығу денсаулықтың нығаюына өз көмегін тигізеді. Бұл қиынды емес жаттығудың барысын номері 7-ші лицейдің дене шынықтыру пәнінің мұғалімі Бақытжан Ғалымжан баяндады.
Жалпы тыныс алудың әрқилы жаттығулары бар. Кеудемен тыныс алу, кең тыныс алу және басқа да түрлері. Осы сала маманның айтуынша тыныс алу барысында мұрынмен демалғанның пайдасы зор. Бұл жаттығулар әсіресе қазіргі қыс кезінде тиімді. Тыныс алу жаттығулары яғни 4 түрден тұрады. Бірінші түрі кеуде арқылы тыныс аламыз. 1, 2, ауаны шығарамыз. Бір атап өтерлігі тыныс алу жаттығуы түрлі ауруларға шипа. Атап айтсақ, жаттығу пневмония, жүрек пен бүйрек және басқа да сырқаттардың алдын алуда маңызды дейді Ғалымжан Бақытжан. Тыныс алу жаттығулары адамның денсаулығына өте пайдасын тигізеді, яғни ол кеуденің ашылуына, толық ашылуына, яғни ауаның жақсы өтуіне, организмге жақсы өтуіне әсерін қатты тигізеді. Бұл тыныс алу жаттығулары әсіресе үлкен кісілерге өзінің пайдасын жақсы тигізуде. Жүрек ауруына және кеуде ауруына, бүйрек ауруына өте жақсы әсерін тигізеді. Олардың жазылуына ықпалын тигізеді. Салауатты өмір салты дегеніміз ең алдымен күйзеліссіз күнделікті іс-қимылдармен қанық ұйқы және дұрыс тамақтану. Қазіргіде пандемия уақытында өз денсаулығыңызды күтіп жүру аса қажет. Иммунитетті түсірмей жаттығу шараларын күнделікті қайталап отырсаңыз, түрлі аурулар келмейтінін айтады мамандар. Және бұл тыныс алу жаттығуларын таңертеңгілік жасау қажет дейді. Денсаулықтың жақсы болғаны баршамызға қажет десек, маманның кеңесін назарда ұстайық. Гүлім Маратқызы, Таң атысқақ, Дидар телеарнасы. Қала тұрғындары өздерін алаңдатқан мәселелерді біздің арнаның жедел желісіне кезекті рет жолдады. Жақында ғана жаңалықтардан қаңғыбас иттер мен мысықтардың мәселесін көтерген болатынбыз. Соған қоса Сәтпаев қаласындағы қайғылы оқиға бәрін есеңгіретіп тастады. Арнамыздың жедел желісіне де осы мәселеге байланысты бірнеше шағым келіп түсті. Бейнежазбадан бір топ ит мектеп пен қаланың орталық ауруханасын айналып жүргенін көруге болады. Балалар мектептен шығып жатыр. Мен балам да оқиды сол жерде. Бар күтіп алмасаң, қараш күтіп алмасаң. Иттерден қорқады. Ғарышкерлер көшесі 34-ші үйдің тұрғыны пәтерде жылудың жоқтығына шағымданды. Шағым иесі жауапты мекемелерге хабарласқан, алайда мәселе сол қалпында. Жабулы қазан жабулы күйінде қалған. Жылудың жоқтығынан отбасының бір мүшесі тіпті пневмонияға шалдыққан. Тағы да жылу мәселесіне қатысты шағым Момышұлы көшесі 3-ші үйдің тұрғынынан келіп түсті. Есік алдында құбыр ашық күйінде жатыр. Янтар пәтер иелері кооперативі 2 аптадан бері жылумен сумен жабдықтау кәсіпорын қызметкерлерін күтіп жүр. Ал олардан жауап жоқ. Бүгінгі келіскен жаңалықтар осымен тәмам. Келесі жүздескенше аман, сау болыңыздар. Қарашаның 28-іне арналған ауа райы туралы мәліметті ұсынамыз. Жезқазғанда күн бұлтты, күндіз -5 градус, түнде 5 градус нөлден төмен. Қарағандыда қар жауады деп күтілуде, күндіз -3 градус, түнде 9 градус нөлден төмен. Елордасы Нұр Сұлтанда қар жауады, күндіз -9 градус, түнде 10 градус нөлден төмен.